Ұлытау облысының жедел жәрдем станциялары жаңа көліктермен толықты. Денсау ұлттық жобасы аясында Самұрық-қазына әл-ауқат қорының қолдауымен сатып алынған көліктер салтанатты түрде табысталды. 5 Риана мобильдің 2-і облыс орталығында станцияда қалады, қалғаны Сәтбаев, Қаражал қалалары мен Ұлытау ауданына жіберіледі. Жаңа көліктер қажетті құрылғылармен жабдықталған. Мұнда өкпені жасанды жолмен тыныс алдыру аппаратына дейін бар. Бұл науқасқа алғашқы медициналық көмек көрсетуге мүмкіндік береді. Әсіресе шалғайда жатқан ауылдардан науқас тасымалдауға қолайлы. Дальный жолда бұлар ормайды түгел. Анау қысқа машинаның артында науқас қатты соғып жүреді. Сондықтан осындай ұзынырақ машина ол легче жүреді. Жыл басынан бері медициналық ұйымдардың автокөлік парктері жаңартылып жатыр. Бұған дейін дәл осында 7 көлік облыстағы жедел жәрдем станцияларына берілді. Ал бүгінгі 5 көлікті қосқанда аудандардағы медициналық көлік тапшылығы 100% жойылды. Жезқазған қаласы бойынша 75% мен қамтамасыз етіліп отыр бүгінгі көліктерді қосқан кезде. Енді болашақта лизингпен Ұлытау облысы әкімдігінің қолдауымен тағы да 5 жедел жәрдем көлігі келеді деп күтіліп отыр. Жедел жәрдем станцияларының көліктерін толығымен жаңғырту облысты дамытудың кешен жоспарына енген. 2025 жылға дейін кезең-кезеңімен жүзеге асырылады. Халықтың денсаулығын қамтамасыз етуде бүкіл техникалық мүмкіндігін ұйымдастыруға атсалысып жатырмыз. Басқа да көптеген техникаларды алып беру әлі жоспарда тұр. Техникадан бөлек ауылдық жерлердегі медициналық мекеме ғимаратын жаңғырту бойынша да бірнеше жоба бар. Бүгінде Ұлытау мен Жаңаарқа аудандарында 4 фельдшерлік акушерлік пункт құрылысы жүріп жатыр. Қаражалдағы жұқпалы аурулар бөлімшесі ғимараты жөндеуден өтеді. Жаңаарқа аудандық ауруханасы кеңейтіліп, аймақтық көпсалалы аурухана статусы беріледі. Ал былтыр санитарлық авиация қызметі іске қосылды. Елдос Кәкенов, Гүлшахира Серікбаева, хабар 24, Ұлытау облысы.